Қаражан басындай газда сосын Маңғыстаудың өзінде андай тәуелсіз кәсіподақтар қалыптасып жатыр қазір. Біздің бұрынғы кәсіподақтар былай болды ғой. Кәсіподақтар мысалы сіздердің мысалы құқықтарыңызды қорғаушы ұйымдар болу керек. Кәсіподақ дейді мысалы шетелде кәсіподақтардың мысалы беделі өте жоғары. Ал бізде кәсіподақтар көбінесе сол жаңағы мұнай өндіруші компаниялардың қолбала кәсіподақтар болып келді. Совет үкіметінің үлгісімен. Әлгі бізде кәсіподақ қандай әлгі? Біреу өлсе ақша жинайтын. Ақша жинау үшін ғана. Кәсіподақ дейді ғой әлгі, взнос жинайтын. Ал шын мәнінде кәсіподақтың өзі ол сіздердің осы кәсіппен айналысатын адамдардың құқығын қорғау керек. Мысалы кім бар ғой әлгі? Теңізшевройл. Мысалы Теңізшевройлда ол американдықтар ғой. Мысалы оларға Теңізшевройлға мен жаңағы басқа емес компаниялардың арасы жер мен көктей. Мысалы Қытайлардың қолындағы компаниямен Қаражанбасмұнайгазда кеше мен болып келдім. Сонда айтады, біз 5 жыл канадалықтардың несінде болдық дейді. Жаңағы қол астында, протекторатында. Бірақ 5 жылдың ішінде біз көп нәрсе алып қалдық олардан дейді. Мысалы Совет одағындағы, Қытайдағы мысалы кәсіпорындар адамға адам деп қарамайды ғой. Күшкілік ретінде ғана қарайды да. Ал Канадада дейді, адамға адам ретінде қарайды дейді. Адам бір жерінде тұрады дейді. Біз соны алып қалдық дейді. Біздің қазір компаниядағы негізгі қатынасымыз сол үлгіде дейді. Сол компанияның жаңағы басшы қызметкерлері айтып отыр да. 5 жыл 5 жыл жетті дейді бізге. Соны үйреніп алдық дейді біз. Анау батыстағы кәсіподақ ұйымдарының жалпы жеңісі ол оңай келген жоқ қой. Олар ғасырлар бойы күресті осы үшін. А бізде ол кәсіподақ дегеніміз сол басшының несі ғой, әлгі бір қол астындағы бағынышты ұйымы. Құдай жібермейді, Құдайдың есебі түзу. Ол Алла Тағаланың 99 көркем есімі бір әл-хисап. Құдай Тағаланың есебі аптекадағы тараздан да күшті. Лазердің да күшті. Қайттан қалпына келтіріп қояды. Бәрін қатты. Сонда қазақ айтады ғой. Бай болғысы келмейтін адам жоқ дейді. Құдай қаламайды дейді. Хан болғысы келмейтін адам жоқ, халқы қаламайды дейді. Сонда бай болу үшін Құдай қалау керек сені. А Құдай қалау үшін Құдайға жағатын қылығың болу керек. Сонда Құдай қалайды. Құдай нені жақсы көреді? Өзіне ұқсаған адам жақсы көреді. Бай, Құдай өзі бай ғой. Бай адам жақсы көреді, жомарт адам жақсы көреді. Мейірімді, кешірімді. Берудің де мәнісі бар да өзінің. Мысалы, кімге көмектесу керек? Сонда Абай айтады. Абай айтады 37-ші қара сөзінде. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл дейді. Яғни өзі болайын деп тұрған адамға көмектесу керек та. Яғни егер осы адамға көмектессем, осы адам қазақ халқына пайдалы болады ау деген адамдар бар ғой, соларға көмектесу керек дейді. Иә, кісіге біліміне қарай болыстық қыл дейді. Татымсызға қылған болыстық оны бұзады дейді. Әлбетте. Сонда ол мен ылғи айтам ғой. Ол қайыр жасаудың да өзінің бір қазақи жөні бар. Абай сол жөнін айтып отыр. Мен ылғи айтам, қайыр жасайтын адам снайпер сияқты болу керек. Снайпер. Ондыққа тигізетін. Кімге көмектесу керек? Сонда Абай оның ондықты айтып отыр. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл дейді. Ол қиын ғой. А? Ондай адам табу қиын ғой. Қиын емес. Жоқ, негізі былай қайырымды жасайтын адамдар көбінесе жақсы айтып отырсыз ғой. Көп балалы бере салады да. Адамға. Көрінген адамға бере салады. Иә, бере А салады. ол сіз одан сайын масылдықты күшейтесіз. А егер сіз ойланып беру, оған уақыт керек. Әрине, ақыл керек, ақыл керек. Сонда міне осыған келеміз ғой. Сонда біз қоғам тез дамиды, сөзсіз бе? А сіз қазіргі кезде мысалы беріп жатсыз, ол қоғам дамытып жатқан жоқ, керісінше қоғамды иә, кері кетіп жатыр. Көрдіңіз бе? Иә, көрдіңіз бе? Сонда айтып отыр Абай. Кісіге біліміне қарай болыстық қыл. Татымсызға, иә, татымсыз деген не деген сөз? Орысшасы қалай? Татымсыз? Татымсыз. Татымсыз, татымсыз.
Не стоящий деген сөз. Тартымсызға қылған болыстық оны бұзат дейді. Мен тағы ойлатқан дұрыс па, дұрыс емес па? Мен өзім ойлаймын. Мысалы, мынау маман деген бай өткен де, маман бай. Мамания деген мен Талдықорғанда медресе мектеп ашқанда, естідіңіз бар ма? Маманды. Найманның ішінде матайлар болады өзі. Маман, маман. Бай, мамания деген мектеп ашқан. Сонда сіз білесіз бе, ол қалай көмектесті? Біліміне қарай қалай өмі? Сол маман байлар медресе ашқан өзі, Ыбырай Алтынсарин сияқты, Жәңгір хан сияқты мектеп ашты. Сол сияқты мынау Талдықорғанда Жетісудегі жаңағы өнер ғылымның білімнің ошағы мамания бір алғашқы. Ілияс Жансүгіровті сонда оқыған. Сонда маман бай не істеді? Қазақтың алғашқы романына конкурс жариялады. Қандай конкурс? Ақша тікті. Миллион, миллион, миллион ақша тікті сөз бі? Ғылымға, сөз бі? Ғылымға тікті ақшаны. Сол конкурсты білесіз бе кім жеңіп алды? Міржақып Дулатұлы. Бақытсы Жамал атты романмен жеңіп алды. Міржақып, сонда Міржақып қазаққа пайдалы болды ма? Болды. Білімен қарай болыстық қылып отыр ма? Міні. Үлгі сіздерге. Одан да мысалы сіз Үздік ұлттық мысалы журналистика номинациясы. Сол ең білімді адамға бер ақшаны. Ол одан сайын жасады. Қазір журналистер неге мысалы шындық жаза алмайды? Өйткені мемлекеттің астауынан жем жеп отыр. Кімнің астауынан жем жесін, соның сөзін сөйлейсін. Мысалы, мысалы мен айтам да, мысалы бәйге ұйымдастырады. Жақсы бәйге. Абай айтады, қазақтыға таң қаламын дейді. Біреудің аты бәйгеден озып кетсе қатты қуанады дейді. Сонда өзінің аты емес дейді. Ес шығып қуанады дейді. Бір балуан жеңсе, оған да қатты қуанады дейді. Сонда айтады Абай. Сонда осы қазақтың басқа қуанышы жоқ па дейді. Бәйге кейде бір ауылдан шығады, кейде бір ауылдан шығады. Ол бәйге, ол сенің өнерің емес дейді. Адамның өнері емес қой ол дейді. Сонда Абай бізге сұрақ қойып отыр, сонда қазақтың басқа қуанышы жоқ па дейді. Сонда мен айтамын, бәйгемді сұрасын жігіттерге айттым. Талай айттым. Сендер бәйгемді сұрасыңдар, жиіп қоясыңдар. Бес жиіп қоясыңдар. Бәйге өтеді, кетеді. Сіздер Абайдың 45 қара сөзін жатқа оққан адамға бір жиіп қойыңызшы. Бүкіл қазақ Абайдың 45 қара сөзін жаттап алады. Өнер білім дамиды. Біреу тыңдамайды мені. Неге? Өйткені оларға Абайдың 40-45 қара сөзін жаттап алған керек жоқ, оларға мақтан керек. Шулатып елді. Ойбай, жіп беріпті. Жұрт мысалы Марсқа ұшып жатыр. Біз әлі жаңағыдай көкпар бәйге тартып жүрміз. Жұрт ақыл білім жарыстырып жатыр. Біз ат жарыстырып жүрміз. Ғылым білім дамуы үшін кәсіпкерлер ақшасын білімі бар адамдарға беру керек. Оның жолдары сол. Конкурс жариялау. Мысалы, Паркердің мысалы несі бар, премиясы бар мысалы Англияда, Францияда. Букердің премиялары осы кәсіпкерлер жасаған. Олар қазір нені қолдап отыр? Әдебиетті, мәдениетті, ғылымды қолдап отыр. Нобельді кәсіпкер. Қарай, бір Нобельдің өзі адамзаттың игілігіне қанша қызмет етті бар. Мысалы, Абайдың 45 қара сөзін. Ана жол бір имам қайтсам айтады, мә жіп қойса дейді, мен бүкіл жұмыс тастап дейді. Бір бөлмеге кіріп алып дейді, соны жаттаушы едім күні түн дейді. Жорас қой. Мұғалімдерді айтады, мә онда біз, сіз ойлаңызшы, бір жіп деген нәрсені, атқа бере саласыз да. Ол бизнес қайналдырған ол, сіз бе? Ол ана Англиядан алып келеді да, ағылшын несін. Жыл, мысалы, жылына 5-6 машина өтеді. Ұлтқа қандай пайда? Жоқ, мен бәйге болмасын деймін, болсын. Ол да керек. Көкпар болмасын деймін, ол да керек. Ол да бір физикалық дайындық, ол да керек. Бірақ спорттың бір түрі, ол да керек. Бірақ қазір ми жарысы ғой, жігіттер. Қазір білімді мыңды жығатын инновацияның заманы ғой. Біз соны қолдауымыз керек.
Sonda ben özüm tutmuşların içinde bir premia koyuyordu ki ben biznesimde örgüdöğünde lös koyup, mıktı lös koysa da adamı kapatıp. Akşalay şimdi koysam koyup. Kanday? Na biznesde duruş damıtatını bağlı mı zaman? Başka bir tılar var mı ne işe duruyor? Bu ayetten şimdi benim kasirme inovasyaya kelgen adam var. Bolat, bolat. Bolat. Kısqası abi aytıp otur qoy. Kisige bilim, eger adam bilimdi bolsa, misal bilimdi adamdar bar qoy misal, öte bilimdi, biraq qoldaw joq da olarga. Kisige bilimine qara bolstuq qılsız, yani sen investitsiyan bilimge sal deydi abi aytat, sözsiz bi? Keyinen sol sen salgan investitsiya miñ esi bolup qaytat. Bilimge salu kerek. Oqıtıp atırmız balalarımız, jaqsı oqıydı, neşqada tüstü, bilim jaqsı. Енді ол тәрбиесіз білім, сіз өзіңіз айтып жүрсіз ғой, тәрбиесіз білім ол. Вот тәрбие жағын қалай, мысалы мен ұлым мен нешта оқиды, білімі бәрі мықты. Бірақ енді тәрбие жағынан қалай тәрбиелейтінімді білмеймін де. Екеуміз көп кездеспейміз де. Иә, дұрыс айтасыз. Ал енді жүр бірге моншаға барайық, бірге анда барайық, сіз қайда бармайсыз? Уақыты жоқ. Иә. Уақыты жоқ, постоянно сабақта. Иә, ол былай. Кеше мен неге бардым? Кеше Алматыда билға бардым. Сүлеймен Демирел атындағы бил бар екен, сосын сол 7-ші класстан бастап, яғни 7-ші сыныптан бастап ер балаларды оқытады екен 11-ге дейін, 4 жыл. Сосын бірден бастап 6-ға дейін араласып, жай мектеп сияқты. Ұл қыз араласып оқиды. Сосын бір кәсіпкер жігіт осы сіздер сияқты сол ұсыныс жасады, аға мен бәрін өзім көтерейін, осы балалармен бір кездесіңізші деп. Келдік. Сосын балалар отыр, әтпә деме қазақтың балалары енді. 7-ші, 10-11-ші сыныптың балалары. Сосын мен сұрадым. Сендер осы билға не үшін түстіңдер дедім. Енді тіке айттым да, айтқан енді әңгіме тіке болу керек, ашық. Бір ауызын айтты, ақша табу үшін деді. Шынын айтып отыр олар. Рас па? Мысалы, сіздерді балаларыңызды ақша табу үшін бердіңіздер, е? Рас па? Қарасы мұндай ғой, білім алып, жақсы бір оқу, жоғарғы оқу орнына түсті. Оқу орнына түсті, ары қарай. Ары қарай енді. Жоғарғы оқу орнына түсті, жақсы жалақы алады. Бәрі түбінде ақша ғой. Қалай болсын, көп көзі ақша. Сосын мен айттым. Сендер, жалпы ол баланың, ол белдіған емес, нештіған емес, бүгін қазақ. Мемлекетіндегі мектептердің жағдайы осындай. Барлығы мектепке, садикке тіпті ақша, болашақ ақша табудың жөнімен береді баласын. Ағылшын тіліндегі садиктерге береді. Неге? Барлығын көкейін тескенде ақша. Сосын мен айттым. Сендер негізі қателесіп бұл билға түскесіңдер дедім. Қалай деп зәре шығып кетті неге? Мен айттым. Бил бұл ақша табатын жер емес қой. Ақша керек болса базарға бар, сауда жаса, қой бақ. Дұрыс па? А сонда бұл қандай жер дейді де? Нешті солай ғой? Ол ақша табатын жер емес. Сосын мен айттым, қазір дедім, мың доллар қойып, мың жерде мың доллар тұр. Мың жерде Абайдың екі томы тұр. Қайсын аласыңдар деді. Мың долларды аламыз аға дейді. А? Сіз қайсын аласыз деді. Мен айттым, Абайдың екі томды аламын. Мүмкін емес дейді. Мысалы, сіздің балаңызға, иә? Мың долларды мың жерге қойып, мың жерге бір том кітап қойса, қайсын алады? Жоқ, қазір айтады ғой, мен мың долларды аламын да. Екі томды сатып аласың. Жоқ. Мәселе бұнда ғой. Жоқ, бұл жерде мен бұл жерде құндылықтар туралы әңгіме айтып отырмын да. Мысалы, сіздің балаңызға Абай құндылық емес. Сөзсіз. Оған 1000 доллар құндылық. Ол бала қайдан пайда болды? Ол бала сізден пайда болды. Мысалы, жаңа туған бала жай қағардың шытыры мен ақшаның шытырын айырады. Рас па? Айыра ма? Ұялмасаңыздар, ұялатын нәрсеңіз. Бәрі таң қалады да, бұл бала қайдан пайда болды дейді. Мен айтам, бұл бала ақшаны жақсы көретін әйелден туды. Сонда анау ақшаны жақсы көретін
әйелден ақшаны жақсы көретін бала туып тұр ғой. Ақшаны жақсы көретін еркектен, ақшаны жақсы көретін әйелден ақшаны жақсы көретін бала туып тұр. Абай айтады. Болымсыз қулық дейді. Болымсыз қулық. Яғни осы дүниенің қулығын, қулығын абай болымсыз дейді. Түкі тұрмайтын. Жана ішсем, жесем, қырсам, жойсам деген сияқты. Сонда абай айтады. Болымсыз қулық, тойымсыз болды балаң жүргөкті дейді. Жүргөгінен дейді қазақтың баласы болымсыз қулыққа бейім және тойымсыз болып туады дейді. Неге? Өйткені өзі тойымсыз ата-анадан туып жатыр. Сонда мен айтам. Сонда сендер не үшін түсіндер? Бұл билға. Foundation деген бар ағылшын тілінде. Білімнің негізі. Сонда абай айтады. Бала дүниеге екі түрлі мінезбен келеді. Біреу ішсем, жесем, ұйықтасам дейді. Бұл тәннің құмарлықтары дейді. Екіншісі көрсем, білсем, бұл жанның құмарлықтары. Сосын сұрақ қойдым сіздерге. Сендер сонда билға не үшін түсіндер? Тәннің құмары үшін түстік дейді. Мойындап тұр. Мен риза болдым балаларға. Өйткені ішсем, жесем үшін түсіп отыр ғой бәрі. Түптің-түбінде. Мен сонда сұрақ қойдым. Сонда адам деген не? Тән бе, жан ба дедім. Біреу айтты, тән дейді де. Сосын мен айттым, сонда сен не? Жақсы көрген қызыңа тәнім менің деп айтасың ба? Жоқ, жаным менің деп айтасың. Сонда адамның, адам деген жан ғой, жігіттер. Бірақ біз оны тән деп жүрміз қазір. Тән ол жанның киімі, ертең шешіп кетесің. Уақытша киіп жүрсің. Біреу 70 жыл киеді, біреу 60 жыл киеді. Біреу 80 жыл, біреу 100 жыл кет. Сонда Шәкәрім айтады, анық қара, жан өзің, дене киім. Мақтан бойы денеге берген сыйың. Жанға ол алдауың азық емес. Оған пайда не қылдың жалғыз дейін. Сонда біздің қазір қазақ қоғам неге дамымай атыр? Өйткені біз балаларымызды мектепке жан үшін емес, тән үшін беріп атырмыз ғой. Сонда қараңыздар. Қателік қайдан кетті жігіттер? Мысалы, құндылық деген бар ғой, ценс дейді құндылық. Мысалы, қазақ қоғамында қазір мал деген ұғым бар, мал деген капитал деген сөз арабша, мал капитал. Бізде қазір кезде мал капитал, я, не қазақ қоғамында айтыңызшы? Қазір, қазір ма? Қазір, капитал. Білім, қазір. Білмейміз. Ақша. Айтып отырмын, қазір мысалы сіз 1000 доллар ғой, я, 100 доллар ғой, ақша. Сосын бір кітап қойса, балаңыз қайсын алады? Долларды алады. Долларды алады. Сіз өзіңіз қайсын аласыз? Енді қазір біз енді кітап аламыз. Біз ақша дейік. Ағаң өзі мені ұстамайды. Бағдат қаласында бір патша таққа отырған ғой, соның бір несі бар екен өзінің әдеті. Таққа отырғанда садақа таратады екен. Сосын екі қап алтын қазынадан алдырыпты өзіріне. Сосын айтыпты. Мен садақа таратқым келеді осы патша болып отырмын соның құрметіне. Екі қап алтын. Кімге береміз? Кім лайықты деген ғой. Сонда айтты дейді өзірі. Бір Уайс Қарани деген әулие бар. Уайс Қарани. Сол кісі әулие, сол тақуа. Тек қана Құдайға құлшылық қылады. Кісіні ғайбаттамайды, өтірік сөйлемейді. Тап-таза өмір сүреді. Сіздің садақаңыз сол лайықты дейді ғой. Сосын жақсы, барайық дейді. Сосын екі қап құлдарына көтертіп, өзірді алға салып, патша келеді Уайс Қарани. Есік қағады. Бұл кім дейді Уайс Қарани? Бұл патша келіп тұр дейді. Өзір айтады, патша келіп тұр дейді. Сонда Уайс Қарани айтады, мен патшаны шақырған жоқпын дейді. Өзір жылап жүреді. Ой бе, ау, сен мені өлтірдің ғой, патшаны өлтірдің ғой. Енді патша өзінің қоластындағы қарашасының үйіне кіре алмай тұр ғой. Сіз ойлаңызшы, Тоқаев мысалы сіздің үйіңізге келіп есік қақса, кіргізесіз бе? А? Кіргізесіз ғой, ә? Әлі кіргізбей қоясыз, шақырған жоқпын деп. Жоқ, ондай тұрғы қайда кәрі. Сонда айтты дейді ғой, мен патшаны шақырған жоқпын деді. Ана жылап жерді дейді өзір. Ой бе, сен патшаны өлтірдің ғой, өлтірдің ғой дейді ғой енді. Сонда Уайс Қарани айтты, мен емес патшаны өлтірген. Патшаны өлтірген сен сияқты жағымпаздар деп айтты. Сосын жақсы, енді Құдай қонақ қой деп кіргізіп дейін. Сосын патша айтты, мен саған садақа келдім депті. Екі қап алтын әкелдім.
мен кедейден садақа алмаймын деп. Мен қалай кедеймін деген ғой. Мен саған 2 қап алтын әкеп отырмын. Мен қазынамда тағы да мыңдаған қап алтындар бар, күміс бар. Сосын айт дейді. Патша шынында айтшы. Осы 2 қап алтын, 4 қап алтын болуын қалайсың ба деп айт дейді. Қалаймын деп айт дейді. Міне, сен байлықтың құлысың, сен кедейсің. Мен кедейден садақа алмаймын деп айт дейді. Сонда қазақ қоғам неге дамымай отыр? Өйткені бізде капитал ақша. Ақшам болса қалтаңда, талтаңда, талтаңда, иә? Сол үшін мектепке баламызды садик таңдаймыз, сол үшін ертең болашағында көп ақша тапсын деп, рас па? Мектепке береміз баламызды, таңдап қеле береге береміз, билға береміз, нишқа береміз. Бірақ түптің түбінде ақша көздеп тұрғанбыз, рас па? Рас қой. Енді тыңдаңыз енді. Yani bizim kapit, bizim kunduluğumuz ne akşa koğamda? Allah baytad. Gılımın deyit, gılım özüm al deyit. O ne degen söz? Ha? Çok. Gılım özüm al deyit söz. Gılım özü de mal deyit. O ne degen söz? Ha? Dur söyletastır. Gılım özü de mal. Yani kapital akşa emes. Капитал ғылым деп тұр, сөз бе? А ол үшін, ол үшін. Біз нені құндылық деп танимыз? Танимыз деп тұрмыз ғой, сөз бе? Сен ғылымды капитал тану үшін сен ғылымның бірінші не екендігін, оның қадір-қасиетіне жетіп, оның ең жақсы деп нәрсе таныған кезде ғана ол саған құндылыққа айналады, сөз бе? А бізде ғылымның құны қандай? Бізде ғылым мал табудың құралы ғана. Ол құндылық емес. Қашан қоғамда ғылым өзі құндылыққа айналған кезде, яғни өзінде мал дейді ғой абай. Сол кезде ғана қоғам дамиды екен. Ол сіздің басыңызға, менің басымда, мына атыңыз жігіт? Байкал. Қалай? Байкал. Байкалдың басында атыңыз? Айбар. Ерлан. Ерланның басында трансформация болу керек. Сана өзгеру керек. Переформатизация жасау керек басыңызда. Сол кезде қоғам түзеле бастайды. Сол кезде сіздің әңгімеңіз түзеледі. Сонда байды ғылым өзіде мал дейді. Неге? Өйткені. Ғылым неге басты капитал? Қалай ойлайсыздар? Өйткені біріншіден ол ғылым ол жанның құмары. Ғылым ол жанның құмары. Алла Тағала біздің жанымызды қалай қып жаратқан? Ғылымды қып жаратқан жігіттер. Егер біздің ол не құн, енді біз жауап, мысалы сіздің балаңыз айтады да, мысалы, неге ғылым? Мысалы ол біз көзімен көріп тұрға, мысалы, долларға, мысалы, мороженый алып жейді, мегаға барады, Дубайға ұшып кетеді, ол құндылық екенін көріп тұр оны. Сен оған оның ғылымның құндылығы екенін түсіндіре алмайсың. Егер сенің өзің көзің жетпесе оған. Сонда ғылым неге құндылық дегенде абай айтады. Алла Тағала адамның жанын қалай қып жаратқан дейді. Ғылымды қып жаратқан дейді. Егер адамның жаны ғылымды болмаса, ол адамның жаны болмайды, хайуанның жаны болады дейді. Енді сіз ғылым дейді, ғылым. Ол неге капитал болады? Өйткені сен 18 мың ғаламды Алла Тағала ғылыммен жаратқан, сөз бе? Әр нәрсенің себебі бар. Сен ғылымды болсаң, ғылымды меңгерсең, сөз бе? 18 мың ғалам саған қызмет етеді. Шексіз. Сонда абай айтады, бәріміз жаттаттық қой мектепте. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Жаттадық па? Берсін нәрсеге асық бол, берсін нәрседен қашып бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алтында, оған қайғы жесеңіз дегенде. Сонда абай айтады, дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл, қалай? Дұрыс емес. Қалай оригиналы? Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл, дұрыс емес. Мысалы, сіз ғашық болып көрдіңіз бе?
көрдіңіз ғой. Мысал, сіз 100% көңіліңіздің ғашық болғанда неше пайызын бөлдіңіз қызыңызға? 70-80%. 80%. Дұрыс ғашық болмағасыз. Ғашық адам 100% 100% оны, мысалы, сен қызға көңіл бөлсең, сен ғашық емес, сен жұмыс істеп жүресің де, 15% ғана бөлесің ол. Ондай қыз, ондай жігітке ешқашан да қарамайды. Қыз нені талап етіп отыр? Сен маған көңіліңді бер дейді, сөз бе? Басын кету керек. Міне, ғашықтық соны айтады. Сөз бе? Ғашықтық деген не? Өте қауіпті ғой. А? Қауіпті ғой. Енді егер сен басын кетпесе, онда сен ғашық емессің. Жоқ, енді обязательно басын кетіп 100% ғашық болуың керек қой сонда? Ғылымға солай болуың керек. Бұл жерде былай, көңіл бөлу дегеніміз, ол көңіл бөлу дегеніміз, бір 5% бөлесінде қалғанын өзі жұмыс істей бересің. Мысалы, біз қазір ғылымға көңіл бөліп отырмыз. Неге? Өйткені 75% малмен алсамыз да 15% ғылымға береміз. Жаңағы частично дейді ғой орыстар, частично. Ал абайда жоқ дейді. Дүниеде өзі, малды өзі ғылымға көңіл берсеңіз. Яғни, саған капитал қашан келеді дейді? Ғылымға 100% көңіліңді берген кезде ғана саған капитал келеді, сөз бе? Сен ақшаның астында қаласың деп отыр. Ол үшін бірақ сен ғылымды сүйің керек дейді. Ғылым құндылыққа айналу керек. Мысалы, Илон Маск ғылымды сүйді ғой, иә? Мысалы, ол Илон Маск ақша деген оны ұғымында жоқ. Ол 3 жасынан бастап бүкіл комикстерді оқи бастаған. 5 жасынан бастап қол жеткен бүкіл кітаптарды оқыған. Ғылымға деген оның құштарлығы сондай, күні-түні кітап оқыған, түнде айдың жарығында майдың шамымен, сөз бе? Ол Гарвардқа түскен кезде одан шығып кетеді. Неге? Гарвардтағы білімнің өзін ол оқып қойған уже. Аға, ол Илон Маск айтпай қойық. Сізді айтайық. Жоқ, мені қойыңызшы айтып. Иә, өзіңізді жақсы. Иә, жақсы. Өйткені енді ол неге жатпайды? Өзін мақтаған өгіз надан дейді қазақ. Енді қараңыз. Илон Маск ғылымды сүйді. Түсінсіз? Ол үшін капитал не болды? Ғылым болды, түсінсіз бе? Байлық бүкіл дүниенің барлық байлығы ол ғылымға тоғысты, түсінсіз бе? Абайдың айтып отырған сол, ғылым өзінде мал дейді, түсінсіз бе? Ақырында ол нені меңгерді? Ол мысалы қараңыздар. Біз бәріміз бай болғымыз келеді, рас. Ол адамның табиғи талпынысы, бай болу, иә? Құдай бізді бай болсын деп жаратқан. Енді оның жолы қандай? Сонда Абай айтады. Құдай сендерге, Құдайдан мал тілейсіңдер дейді. Яғни малды кімнен сұрау керек? Құдайдан сұрау керек. Біз адамнан сұрап жүрміз ғой. Қазақ айтады, Құдайдан сұрағанның екі бүйірі шығады, адамнан сұрағанның екі көзі шығады дейді. Ол не деген сөз, көзі шығады деген сөз? Көз банк. Жоқ, бұлай екен. Мысалы, сіз қараңыз. Шарик мәлік ойнап көрдіңіздер ме? Сонда айтады, шарик мәлік ойнап тұрған адам. Кто безденник, тот бездельник. Кто глаза пучит, тот ничего не получит. Сөйтсе, профессор Жазановтың айтуы бойынша, көз жақыннан көргенде бүйтіп шығады екен бүйтіп. Сөз бе? Қарап тұрасың мұны? Көзің шығып тұр, сөз бе? Шығады. Ол көз жит қимылы сияқты дейді. Жақыннан қарағанда шығады, алыстан қарағанда ішіне кіреді. Кіріп шығады, фотоаппарат сияқты кіріп шығып тұр, сөз. Сонда сен адамнан сұрағанда көзің шығады, сөз бүйтіп. Берем бермей ме? Берем бермей ме? Берем бермей ме? Қалай айтсам екен. Иә? Сөз бе? Еще оны жоспарлайды ғой, аға. Берем бе, бермей ме? Көзің шығады, сөз бе? Сонда қазақ айтады. Байдың қолы ішқырына барса, кедей ақша демейтеді дейді. Яғни бұл бос түкке тұрмайтын нәрсе дейді да адамнан сұрау. Көзің шығады тек қана, сөз бүйтіп. А Құдайдан сұрасаң бүйірің шығады дейді. Анау сиырлар өрістен қайтады ғой. Аңқылдап екі бүйірі бүйтіп. Деп не? Яғни байлық, дәулет Құдайдан келеді деп отыр қазақ. Сонда Абай айтады, Құдайдан мал тілейсіңдер дейді. Сіздер тілейсіздер Құдайдан, е, малды?
Бере ме силерге? Кашан берет? Берип жатат. Мана телесен берет да. Берет, э? Абай айтат. Кате ойлойсуңдар дейт. Кудай силерге берип койган дейт. Сизби? Кудайдан согулуп па? Жо, берип койган дейт. Энди казактын эсимдерин караңыздар. Кудай берген. Кудай берет деген эсим жок кой? Kuday birgin, yeah. Allah birgin, Tanrı birgin. Sonda abi aydat, Kuday şindirge birdi, almayısın derdi. Sonda Kuday şindirge ne birdi? Birinci Kuday şindirge mal tabatın kuvat birdi. Kuday'ın birgin bayılı, sonda kazak aydat, 12 müşen sağ olsa kediyemin diye ayıtma dedi. Yeah. Al kazır sınıf karanızlar, biz Kuday'ın birgin almayı atkanımızın bası sebebi. 12 müşen sağ ol, tepsi temir üzetin cigitleri var, kedi. Жумуш жок деп үйүндө отур. Неге? Кудайдын бергенин алмай отур. Кудайдын берген кубатын түшүнүп да, эмне үчүн берген? Экинчи кудай эмне берди силерге? Экинчи кудай дейди, сол кубатты орун менен жумсауды үйрөтөтүн кылым берди дейди. Сөздөрмө? Кылымга келдик мына. Иә, сол кубатты орун менен жумсайтын кылым берди дейди. Аны мен келе эмне деп? Үчүнчү кудай эмне берди дейди? Сол ғылымды оқыған кезде түсіну үшін ақыл берді дейді. Ақылдарыңды қайда жұмсап жүрдіңдер дейді. Сонда Илон Маск нені меңгеріп отыр? Ол қуатын орымен жұмсайтын ғылымды меңгерді ғой. Дұрыс па? Илон Маск секундына 18 миллиард доллар табады. Секундына. Секундына. Ал базарда ташка сүйрөйтүн адам канча табат күнүнө? 10,000 теңге табат. Сиз караш. Ол эми аны канча сүйрөйт? Күнү бою сүйрөйт. Күнү бою сүйрөйт. Жарайт, 50 келген сүйрөсүн. 60 келгенде сүйрө алмай каласың. Пенсия жок, жеңе жок. Сонда абай айтат. Кылымды сүйсөң дейди. Кылымды сүйсөң. Сен Алланын дейди. Жасырып койган хикметтерин ашасың дейді. Түсіп пе? Яғни не? Себебін жасайсың дейді. Себебін. Мысалы қараңыздар. Тесла ғылымды сүйді. Өлшеусіз еді ол. Көңіл бөлген жоқ ол. Көңілін беріп қойды ғылымға Тесла. Не істеді? Жайдың оғын бұрып алып дейді, электр жасады дейді. Ең бай адамға айналды. Эдисон не істеді? Лампочка жасады. Олар нені ашып отыр? Ғылымды сүйу арқылы Алланың хикметтерин ашып отыр. Хикме деген жасырын сырларын ашып отыр. Стив Джобс ғылымды сүйген сонша Apple-ды ойлап тапты. Apple-дың бір жылдық табысы Россияның ішкі жалпы табысынан көп екен. Бүкіл Ресейдің сөз бе? Бір адамның табысы жаңа Apple компаниясының табысы Ресейдің жылдық ішкі өнімінің жаңағы ВПП дейді ғой, содан көп екен. А осының бәрі сонда абай айтады, ғылымның өзі капитал дейді, жігіттер, ғылымды сүйіңдер дейді. Абай атамызға жеңіл болған жоқ, бұл айту мысалы бар жерде мысалы әкесі мал көп болды ғой мысалы. Жоқ, ол абай өзін ойлап отырған жоқ, ол қоғамды ойлап отырсыз. Ол қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Ол және ол абай, ол өзі ол тақыр жерде шөп шықпайды. Абай ол өзі оны ойдан алып отқан жоқ қой. Ол исламға сүйеніп отыр ғой. Өйткені ғылым ол Алланың бір сипаты. Сегіз субудия сипатының бірі ғылым. Сонда абай айтады, ғылымды сүйгенің Алланы сүйген дейді. Ғылымды сүйсең ғана Алланың сүйікті құлына айналасың дейді. 99 көркем есімнің бірі әл ғылым. Және де ғылым неге құндылық? Өйткені адам ғылымды сүйген кезде ғана адам болады. Ғылымды сүймеген адам адам емес дейді абай. Үлкен мағынасында. Сонда абай айтады, қашан бір бала
ғылым білімді махаббат пен көксерлік болса, сонда ғана оның ата адам болады дейді. Сонда ғана Алланы танымақ, екен ғылым тимесен Алланы тани алмайсың. Сонда ғана өзін танымақ дейді. Ғылым тимесен өзін де тани алмайсың. Сонда ғана дүниені танымақ дейді. Дүниені тану, ол да ғылым арқылы келеді. Танымақтық және жәлп мәнфағат пайдалы нәрсе. Дәфқ мұзартылары пайдасы нәрсенің кетіру сияқты ғылым білімде үйреншеде үміт етуге болады дейді. Ақиқат қалай табылады дейді? Ақиқат. Ақиқат дейді. Осы біз жалпы біз ақиқат жақсы көреміз, өйткені ақиқаттан жаратылғанбыз біз. Құдайдан жаратылғанбыз, Құдайға қайтамыз. Біз жалпы біздің жанымыз ақиқаттан жаратылған. Ақиқат іздейміз, неме? Шын айтасың ба, шын айтасың ба деп, е? Сонда абай айтады. Ақиқат дейді. Ол ғылым білімге ғашық болып, әр нәрсенің дейді себебін іздеумен, сол себебіне ғашық болып, соның түбін тексерумен, ақиқат сүйумен табылады дейді да. Ғылымның өзіне ғашық болумен ақиқат табылады дейді. Басқа нәрсенің дейді, басқа нәрсенің махаббатымен ғылым табылмайды дейді. Біздің балалар неге ғылым табылмайды? Осы биылда оқыған, неште оқыған бірде-бір адам ғалым болып шықпайды. Неге? Өйткені олар ғылымды сүймейді, олар ақшаны сүйеді. Сіз бе? Ал олар ғалым болып шықпаса қоғам дамымайды. Сонда біз өзіміз отырған теректі өзіміз кесіп отырмыз ғой, жігіттер. Білмей және, сіз бе? Бұлай қарағанда ниетіміз түзу сияқты, балам оқысын дейміз. А бірақ не үшін оқытып жатырмыз оларды? Оларды өздерінің нәпсі үшін оқытып жатырмыз. Нәпсі де ол денесі үшін, не? Рас па? Сонда абай айтады, өзің үшін еңбек қылсаң, яғни ғылымды еңбек қой, жаңағыдай. Енемен құдық қазғандай оқу, иә? Қалай болсын оқып жатыр әйтеуір. Сонда абай айтады, өзің үшін еңбек қылсаң, өзі үшін оттаған хайуанның бірі боласың дейді. Яғни нәпсің үшін балаңды оқуға берсең. Ал адамшылықтың қарызы үшін еңбек қылсаң, Құдайдың сүйікті құлы боласың дейді. Бағана сіздер айттыңыздар. Сонда бұл мәселені түйіндеп кетейік. Егер дейді, бұл абай бұл жерде бай болудың жолын айтып отыр. Бай, бақуатты және адамшылығын сақтап қалудың жолын айтып отыр. Сонда абай айтады, егер сен дейді, мал, капитал ақшайы, мақтан, құрмет ғизаттың соңына түсіп, оларға табынып іздесең дейді, қазір біздің қоғам ғой. Мал керек бәріне, мақтан керек, және құрмет ғизат керек. Жұрттың жаңағы құрметі керек бізге. Осы үш нәрсе бізді жеп барады қазір. Сонда абай айтады, мал, мақтан, ғизат құрметінің соңына түсіп дейді, табынып соларға іздесең дейді, сіп үстіне соңына түсіп, тапсаң да, таппасаң да адамшылығынан айырыласың дейді. Ал керісінше, мал, мақтан, ғизат құрмет сені өздеп тапса дейді, адамшылығынан айырылмайсың дейді. Керісінше, осы үшеуі сен адамшылығыңа көрік болады дейді. Бұл сөз абайдың қара сөзінен кірем ба? Иә, yeah? 38-ші қара сөзін, 38 айтып отырмын. Сырты түк, іші боқ, атқа жіп қоймай, қара сөзге жіп қойсаңыз, қазір жаттап алушы едіңіз. Сіздің әкеңіз, немесе біздің әкем, сіздің әкеңіз сол кезде көкірек көзі ашылып, ғылымды құндылық деп тауып, ғылымның жолын ақша салса, қазір бәріміз абайдың қара сөзін жатқа білуші едік. Мынадан кейін абайдың қара сөзі, жаңағы бүкіл сөзін жаттайтын сияқтымыз ғой.